Алматыда өтетін 28-ші бүкіл әлемдік универсиаданы сандарының құрылысы аяқталып келеді. Бұған премьер-министрдің орынбасары Дариға Назарбаева көз жеткізді. Екі заманауи мұз сарайы қысқы ойындардың басты аренасына айналмақ. Мұнда 50 елден келген 5000-нан астам студент жиналады. Дариға Назарбаева 12000 көрерменге лайықталған мұз сарайында 28-ші бүкіл әлемдік универсиаданы дайындау және өткізу жөніндегі ұйымдастыру комитетінің көшпелі отырысы өткізді. Үкімет жетекшісінің орынбасары мұндай заманауи спорт нысандарының Алматының қарқында дамып келе жатқан екі ауданына көрік беретінін атап өтті. Қысқа студенттік ойындарды жоғары дәрежеде өткізу маңызды, өз кезегінде бұл мақсатта салынып жатқан спорт нысандары әлеуметтік мәселелерді шешуге ықпал етпек. Мәселен, қазірдің өзінде 4000-нан астам адам жұмыспен қамтылды. Ал барлық инфрақұрылымы бар атлеттер ауылы пәтер кезегінде тұрған адамдарға берілетін ықшам ауданға айналмақ. Әкімдіктер спорт инфрақұрылымының құрылысына, аула клубтарына, балалар мен жасөспірімдер мектебіне, спорт залдары мен олардың жабдықтарына ерекше назар аударуы қажет. Әсіресе ауылдағы спорттың дамуына көңіл бөлінуі тиіс. Қазір көше тренажерларын орнату қарқын алып келеді. Әкімдік қызметкерлері демеушілермен келісі жүргізсе, инфрақұрылымның жеткіліксіздігі 2-3 жылда шешіледі деп ойлаймын.